Экс-премьер Алихан Смайлов атқарған жұмысына үш деген баға алып кетіпті. Бұл парламент депутаттарының ойы. Жаңа Қазақстанға жету үшін барын салған саясаткердің тұсында біраз жақсы жоба жүзеге асты, біраз бастама нәтижесін берді. Бірақ өз жоқтың көз жоқ демекші үкіметті басқарып тұрғанда айта алмаған сарапшылар Смайлов кеткесін сөйлеп жатыр. Тыңдайық. Бір қатар сарапшылар Алихан Смайловқа батылдық жетпеді деп жатыр. Дегенмен олар Смайлов премьер-министр болып тұрған тұста мұндай пікірлерін ашық айтпаған. Ол тұп-тура 2 жыл бұрын осы қызметіне тағайындалды. Осынша уақыт ішінде үкіметті басқарған ол не тындырды? Ең маңыздысы елдің әлеуметтік-экономикалық мәселесін жақсарта алды ма? Не елді экономикасын алға шығара алмады, не өте артқа да жіберген жоқ, орташа бір деңгейде ұстап жүрді деп баға бере аламыз. Экс-премьер-министр әйтеуір инфляцияның төмен деңгейін сақтап тұрам деп барын салды. Алдымызда тұрған басты міндет жыл қорытындысы бойынша инфляцияны 2 есе төмендетіп, яғни 9,5%-тың дейін төмендетуіміз қажет. Алихан Смайлов үкімет басқарған қаңтардан бергі 2 жыл ел үшін күрделі кезең. Премьер-министр ретіндегі алғашқы іссапарларының бірі Екібастұздан басталды. Елдің бірнеше аймағы жылусыз қалып, шіріген жүйе шыдас бермеген еді. Мен кәдімгі құбырларды айтып отырмын. Ол мәселені де үкімет әлі толық шешіп біткен жоқ. Кейін мыңдаған гектар Семей орманы өртенді. Жамбылда жұртшылық болды, киік қыру шешімі қабылданды. ArcelorMittal-да қайта-қайта апат болып, жұмысқа кеткен боздақтар жер астында қалды. Әйтеуір осы жолы шетелдік инвесторды қуып құтылды. 2 жыл көлеміндегі де аз жұмыс болмаған. Әрине, оған да оң баға беруге болады ғой деп ойлаймын. Себебі қаңтар қырғынынан кейінгі тағайындалып, елімізде премьер-министрді қолға алған Алихан Смайловтың жұмыстары да өте ауқымды. Ал мәжіліс депутаттары Смайлов үкіметінің жұмысын былай бағалады. Энергетика, жаңа айтып отырған экология мәселелері бәрі сол кісінің құзыретінде, бірақ сол бағыттарда әлі бір уақыт деп айтатын бір жобаларды көріп отырған жоқпыз. Үкіметтің биылғы жұмысына 5 балдық жүйемен қанша баға қоясыз? 10 балдықпен берейінші. 10 балдық жүйемен. 10 балдық жүйемен? Иә. 5 балдық жүйемен 0 дегенсіз ғой сонда? 2-нің жобасы. Удовлетворительно қазақшасы қалай еді. Инфляция мәселесі жаңағы дұрысталды қазір. 18% болды. Өз сөзінде тұрғаннан кейін жақсы деп айтуға болады биыл. Осы тұста экс-премьер-министр туралы халықтың да пікірін сұрастырдық. Үкімет басына келгеннен кейін бір шұғыл-шұғыл іс-қимылдар жасау керек еді. Жас қой қанша дегенмен? Білемін сыртынан. Енді председатель премьер-министр болғаны. Бірақ енді қалай бағалаймын? Жас жігіт, сүйкімді. Өзге көрінетін шешім жасалды ма? Бұл кеткен дұрыс, конечно. Өйткені біз ешқандай өзгеріс көрген жоқпыз. Баяғы жартас, бір жартас болып, пенсионерлер мен таксовать етіп жүрміз. Бірінен соң бірін ауыстыра бергеннен не пайда? Ұмытпау керек, мәжілісмендер 2 мен 3 қойған Смайлов үкіметінің тұсында ұлттық қордан балалардың келешегіне деп қаржы бөлінді. Азаматтардың банкроттығы туралы заң қабылданып, қарызға батқандардың берешегі кешірілді. Әлгі апаттардан кейінгі қалыпқа келтіру жұмыстарына да миллиардтаған қаржы бөлінді. Енді әрі қарайғы жұмысты жаңа премьер-министр дөңгелетіп әкетер. Ақбөпе Тәңірберген, Айтуған Бағланов, Еуразия 1 арнасы.